Bunak kimkende janarı көңіл күйімді хабарым менен қарсы алды дейді ғой. Сол жандар осы үйдің тәрбие алған. Мына Серік пен Гүлназда Құда менен Құдағайдан тәрбие алған балалар. Сондықтан не айтамыз? Сіздерге біз өте қуаныштымыз. Кеше осы жерде үлкендердің батасын алып, келіннің бетін ашты. Біздер қазір орыс емес, қазақ емес болып бара жатырмыз ғой. Бұл салтты дұрыс қабылдады. Осы жерде жарықта жарқыратып, келіннің бетін ашып, үлкендердің батасына үлкен той осы жерде өтті. Кешкісін Серікжанның коллективі бар, Гүлназдың коллективі бар, оңынан Сұлтан келген ұрық баласылары бар, Құда жекжаттары бар, нағашы жұрттары бар. Үлкен тарда қуаныш дейтін мейрамханада кешке үлкен той өтті. Оны мына тойға қатысқан өздеріңіздің жастарыңыз жеткізген болу керек деп ойлаймын. Енді не айтамын? Енді тек қана сіздерге осы құдалық жолдарыңыз оң болсын, талаптарыңыз талдай болсын, балаларыңыз судай сынып, тастай басын деген тілек тілеймін. Мына Серікжан, Гүлназ, құдаларың құрмаларың құтты болсын. Осылардың бұрынғы құдаларының жолын берсін. Біз сізге сенеміз, сіздер тәрбиелейсіңдер, жеткізесіңдер, оған үлкен сеніммен айта аламыз. Ұрпақтарың жайыла берсін, тойдан той ұласа берсіңіз. Мына тыңдағандарыңа үлкен рахмет. Атымнан кейін мен тағы 90 минут сөйлеймін жарты сағат. Ал құрметті құдалар, қош келіпсіздер. Қадамдарыңызға гүл бітсін, қадамдарыңыз құтты болсын. Серік, Гүлназ, мына түсірген енді келіндеріңіз құтты болсын, қуаныштарыңыз жағынан болсын. Кеше мен тойда болған жоқпын. Құрметті ағайын, осы қуаныш ортақ. Біз енді мына келіп жатқан құдаларға бір өзімізді таныстырып өтейік деп едім. Біз енді мына Ожырайдың ішінде Жанбай өлімі деген бір азғантайды алмыз кішкене. Бұл жерде әндерімен жерде жүргесін, басымыз бірігіп қазақ айтпай ма? Бір кісі таққа отырса, 40 кісі атқа отырады деп осы Серікжанның қуанышын көбейтейік деп осы қайын есінде де тойында да қалмай жүретін халықпыз. Енді біздер ұрылас Жанбай болғаннан кейін осы өзінің туғанындай болып, біз ағамыз Бақтығали бар кезде осы сыйласып жақсы араласып қалған адамдармыз. Осы өздеріңіз енді жатар жасына білесіздер. Мен енді сіздердің мына тойларыңыз тойға басын. Енді айтайын Жанбайды да ыңғай келсе қара сөзді құрастырсам сынай көрме. Ол қызға қоя білген жақсы талап, ұрпағымыз өсе берсін бізге қарап. Алдымен Жанбайларды мақтап қосам, содан соң ассалаумағалейкум құдай боп келген арда қазақ деп қояр ағайынды. Қойымыз жақсы өтсін. Қай жақсы ма? Құдайлар төлен алған орындар құтты болсын. Жастар бақытты болсын. Үлкендер айтқан тілек қалмады енді жалғасын тапсын. Апа сен. Ақмолай. Бер қарай дейді. Тыңдамай. Бұл асабаға бағынбайдың. Апа, мына айып етпеңіз. Сізді апа жездесіне деп ең үлкен деп жазып қойып едім. Рұқсат менен. Тыңдалмайды. Мейрайым ода тұрған ештеңе де жоқ. Тыңдалдан ғой шыдай алмай жүр. Ал енді жаңа асабаға айтып кетті ғой, уақытты қысқартыңдар. Сағат уақыт аз. Сол сияқты етіп көп айтудың қажеті жоқ. Жаңа сөйлеушілердің көптеген азаматшалар жақсы әңгімелер айтты. Ал енді мына Серікжан, Гүлназ, қарағым, енді құтты қыз. Балдарың біреу бала екеу болып жатыр. Өмір жастары ұзақ болсын, бақытты болсын, махаббаты мәңгілікті болсын. Келіп жатқан баламыз мейірімді болсын. Мына қадишаға әлсінәлі шайға айтып берсе, одан арты ішдеер. Ол бір. Ал енді құрметті құдалар, төрден алған орындарың құтты болсын. Иә, отбасыларың аман болып, дендерің сау болсын. Өз балдарың кеңейіп жатыр. Иә, қыз бала деген өріс қой. Өрістерің кеңейіп жатыр. Алтын ұядан ұшырып құтты жерге қондырмасыңдар, құтты болсын сіздерге де. Әр уақытта
отырмаңдар, жүре беріңдер. Ай, окей. Қарайды. Құрмет, тойшығым. Ешем айна, еше. Серік күрмес, алынына. Doların kutlu olsun, kutlu oradan kuanıp geliyor atır, doların gibi. Babası, bizim evlilikte kudağı olması da, mıngızında. Adamların kutlu olsun, buna Rambay'dan içinde yedi, Ruh'dan içinde bir ülkenleri kalmaktı. Olsa apayları kalıp, atımlar. Yedi, tokumdan ülkenleri bizdeniz. Anladın mı? Kutaydık, diyelim sağlığın besin, dedik, amelesin olsun, hep kudağın yedir, geliyemediniz, dedik. Dedik bana. Той болсын біздің бәріміз Алла өрлетімізде. Тек қана той қажасын. Аға. Бәрекелі. Қалғаны қосылады. Бәрекелі. Мынау бүгінгі тойдың дәмі бұйырған әулеттің үлкендеріне айтқан ақ тілектер үшін, ақ баталар үшін бір қол соғып қошемет көрсетейік. Суретке суретті біктер барған мұның үшіне. Онда қолай жасайып, келіңіз бір жиналайық, бір жерге жиналайық мұнау. Әшелерімізге ұтағайы, құрметті ханымдар мен мырзалар, мұнау қазір сіздердің алдарыңызға қазақтың үрдісі бойынша кез келген қазақ тойының сәні бола білген ас атасы ет тағамын той иелерінің атынан тартып өтеміз. Қабыл алыңыздар. Сар алып отырмыздар асадан арқауы алыстан жолдан келгендер бар кешеде тойдан кейін Өз-өзіне келе алмай жүрген адамдар бар. Кішкене іштеріңізге ел қондырып, бойларыңызға күш жинап отырыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын. Барлығымыз көтеріп қояйық, дастархан басына жайғасайық, ас суып кетпесін, астан алып отырайық. Үлкендері айтқан тілек қабыл болсын, әумен деп отырайық. Ырымда бағалдарыңызды көтеріп отырған меймандар болса, иә, тілекке қосылып отырған әрине дұрыс. Олай болса, бүгінгі мынау бас қосудың алғашқы әнші ашылуына кезек берсек. Бүгінгі кештің алғашқы әнші ашылуы бұл әрине баға жетпес байлығымыз, қазынамыз. Алтын құрсақ аналарымызға арналады. Құрметті құдалар, мынау бүгін сіздер төрінен орын алып отырған осынау осынай Жамбай елінің соның ішінде Баймұқановтар әулетінде Қадиша анамыз мекен төрімізде отыр. Әкемізден анамыздан тараған ұл қыздардың арасында көптеген мамандықты игерген әртүрлі салада көптеген жетістікке қол жеткізіп жүрген осы әулеттің ұл қыздары ағаларымыз апаларымыз аз емес мен қазір сіздердің орталарыңызға сіздердің құдаларыңыз Қадиша анамыздың кенже ұлы Серік құдаларымыздың бауыры Гүлназ құдағиларымыздың ең сүйікті қайын інісі Кәсіби әнші бүгінгі таңда Ақтөбе облысында қызмет жасайды мәдениет саласында. Ершан құдаларымыз ортаға шақырғым бір. Бүгінгі кешті осы ағамыздың тамаша әнші ашуымен бастағанды біз жөн көрген болатынбыз. Мынау кешті жүргізіп жатырған біз де осы Ержан ағамыздың артынан ерген інілеріміз. Мәдениет саласында қызметкеріміз, өнерде аға бауырымыз. Олай болса, айта кеткендей алғашқы ән шашуымыз алтын құрсақ аналарымызға арналады. Әнді білетін меймандар болса, әнге қосылып отырыңыздар. Әуенді жақсы көретін қонақтар болса, бір-біріңізді биге шақыруларыңызға болады.
жаққа кеткеніме Солына садым мен қарайлайсам Мейірімін төккен маған Көңілін көктен маған Мен үшін менің анам аяулана Шексіз алғысымызды білдіреміз. Аналарымыз аман болсын. Аналар туралы айтылған әңгіме аз емес. Мен қазақтың ырым дәстүріне көп көңіл бөліп келіп отыр. Қазақта сөз бар, жақсы жігіт нағашыға тартады дейді. Бұл әңгіменің қаншалықты рас екенін мен өзім жеке басым білмеймін. Менің әкем де осылай, анам да осылай. Әкем осылайдың Жолдыбайы, анам осылайдың Құттымбеті. Одан кейін біраз адамдар бар енді, олардың бәрін айтып жатпай-ақ қояйын. Менің айтайын дегенім, бүгінгі кешке келіп отырған мынау Асландай бауырымыздың қаншалықты жақсы екеніне көп қобалжитын сол нағашылар. Себебі жаңағы Ата бабамыз айтып кеткен сөз, жақсы жігіттің мойнынан, бойынан жақсы қылып көрсек, нағашыларға тартқан деп айтатын сөзіміз де бар екені рас қой. Енді қазір мен сіздердің алдарыңызға сол нағашылар қауымын шақырғым келеді. Егер де бүгінгі той қонақтарының арасында дастарханның басына жайғасқан меймандардың ішінде нағашылар бар болса, бір айқайлап, шулап, қол соғып белгі көрсетіп қойларыңызға болады. Бар ма нағашыларымыз ортамызда? Бар! Ендеше былай жасайық, Ардақ ағай. Мен қазір нағашылар қауымын ортаға шақырамын. Құрметті нағашылар, аттарыңызды атаймыз, есімдеріңізді жіктейміз. Аттарыңыз аталғанда бой көтеріп, той төріне шығып, өздеріңіздің ойларыңызды айтар сәтте билеп шығуларыңызды сұраймыз. Аса құрметті Қуантай Зәрзәгүл, Зоя Назымгүл, Асқар, Сағынтай Клара, Бауыржан Гүлфайрус, Ақ Тілек, Нұргүл, Нұртілеу Әсемгүл,
Ербол Ақгүл бақыт келді Дина дейді.